аффирмация харам бола ма дейді. Жалпы жақсы сөйлеу қашан харам болып еді? Жақсы сөйлеу деген дұға ғой. Балаға бата беру де аффирмация, иә? Қазақ баласына бата беріп отырған. Нақ біздің қазақтың тойында айтылатын тілектің өз аффирмация. Өбірлі шүбірлі болсын жастар. Не құрлым көп айтқан жақсы. Бірақ өкінші көрей, қазақтар арақ ішеді, арақтың үстінде тілек айтады. Ол арақ деген ол шайтаннан. Тілекті біз Аллаға айтамыз. Ал енді мына жерде шайтан тұр, мына жерде Аллах. Логика жоқ қой енді ол, иә? Живем в общаге, все равно инеме дарю подарки не дешевые. Солдурспа, люблю ее вопрос про баланс дейін. Очень даже правильно, очень даже правильно. Бірақ былай жасаңыз, енеңізге сыйлық берген кезде постоянно не дешевый енеңізге подарка дейін айтыңыз, мама біз үй алсын деп дұға тіл, байлық тілеуге, баласына үй алуға қатысты етен техника берем, мамалар жасаған дұрыс, сол техниканы, если она хорошая, она обязательно сделает, сол техниканы енеңізге беріңіз, мама осын жасаңызшы, чтоб біз үй алсын деп жасаңыз деп. Однозначно ананың дұғасы қабыл, үй аласыздар. Общагада тұрсыз ба? Енеңізге подарокты үзбеңіз, бере беріңіз, бере беріңіз, бере беріңіз. Сол кісінің разылығымен үйді де, сыйды да, күйді де бәрін аласыз, Аллах қаласа. Енемен отношениені жақсылауды, жақсарту деген, бұл мощный рост қой негізі.